ақмола қазақстан атырау қостанай шығыс қазақстан облыстарындағы халықаралық және республикалық маңызы бар сегіз жолды су басты қазіргі уақытта жеті облыстың 12 екі учаскесінде көлік қозғалысы тежелді ауа райының күрт мен қардың тез еруі салдарынан бас аяғы 4970 метр жерге су жайылған қазіргі таңда республикалық жолдарды қалыпқа келтіруге 339 бірлік техника мен 723 адам жұмылдырылған